Қайырлы кеш, құрметті Тосмастерс қауымы. Менің атым Гүлмай, және бүгін мен сіздермен 2024 жылы қойған мақсатымның нәтижесімен бөлісетін боламын. Ол бір жылда 50 кітап оқу. Бірақ мен қанша кітап оқыды деп қалай ойлайсыздар? 38. Оның алдында сіздер өздеріңіз 2024 жылы қанша кітап оқыдыңыз? 18. Нұрал? 22. Айгүл? 3 кітап? Керемет. Мен 27 кітап оқыдым. Өздеріңіз көріп тұрғандай, өзімнің мақсатыма жеткен жоқпын, бірақ ол дейтін мен үшін ондай қатты әсер еткен жоқ. Өйткені осы челлендждің арқасында мен өте керемет заттарды білдім. 1 қаңтар 2024 жылы менің ойыма сарт етіп бір ой түсті. Осы жылы сен 50 кітап оқисың деген. Мен ол мақсатқа жете алатынды сенімді болдым, бірақ өзіңіз білесіздер нәтижесін. Сол күні Марвинге барып 2 кітап сатып алдым. Бірақ ең басында бірінші кітапты ашып қалғанда, оқып бастап бір баяуды таптым. Ол мен дейтін жылдам оқи алмайдым екен. Сол кезде YouTube-қа барып, ашып, тез жылдам оқу лайфхактарын жазып, бір әдісін таптым. Ол Қытай кезімізде бәрімізді оқу үйреткенде ручкамен, қаламмен или карандашпен оқу. Сол кезде соның арқасында маған жеткілікті емес екенін түсініп, жылдам оқу туралы курс бітірдім. Соның арқасында бір кітапты 5-7 минуттың ішінде, 5-7 күннің ішінде бітіретінді таптым. Жеттім. Ол менің үлкен жетістігім. Осы челлендждің қорытындысын сіздерге айтқым келіп тұр. Ол Сара Джун авторы. Осы авторда мен әйелдерге кеңес беремін. Өйткені сіздің көңіліңіз босап тұрса, жылағыңыз келсе, осы авторды оқуға кеңес беремін. Және бастайтын болсаңыз, ежевичная зимадан бастаңыз. Келесі, және осы челлендждің барысында кітаптар оқып жүргенде мен дейтін 3 серия кітаптың 3 сериясын оқыдым. Ол бітірген ішінде ол Королевство шипов и роз. Ол фэнтези, әйелдерге арналған. Сіздерге оны кеңес бере аламын, бірақ сіз фэнтезиға ондай қатты жақын болмасаңыз керек емес. Және мен кеңес бере алатын, мен бастаған кітап сериясы ол Ведьмак. Мен оны оқып бастадым, бірақ бітірген жоқпын, өйткені кішкене фэнтезиден шаршап қалдым. Келесі кітаптың сериясы ол Бриджертон. Сізге ол да әйелдерге арналған, бірақ сіздер өздеріңіз білетіндей осы сериалды қазір Netflix шығарып жүр. Осы Netflix шығарып жүр. Бірақ мен осы кітаптың сериясын оқуға тоқтаттым, өйткені маған өз-өзіме спойлер жасап, ләззатымды алмай жүрдім. Және осы автор Джулия Куин, оның жазу стилі бәрі әр кітап сайын бірдей болып көрінеді. Сол үшін оқитын болсаңыздар, араластырып, басқа кітаптармен оқуға дұрыс болады. Маған оқуға ең қатты кітаптар
осы кітаптар болған. Өйткені мен дейтін трейдинг туралы бір жыл бойы оқу жасап жүрмін. Сол барысында психологиясын танысу үшін осы кітаптарды бастадым, бірақ көп түсінбейтін заттарым бар, терминдарым бар. Сол үшін өз-өзіме, басқаларға да осы кітаптарды оқуға кеңес берер емеспін. Қатты ұнаған кітаптардың ішінде Дракула, сіздерге Брэм Стокер жазған Дракуланы кеңес беремін. Өйткені ол автордың жазу стилі өте керемет. Және сіздер дейтін вампирлер туралы фильмдер, сериалдардың бәрі негізі бәрі осы кітаптан бастаған. Және қыздар ник вампирі көретін, жақсы көретін, қарайтын адамдар бар ма? Осы сериал сізге неге вампир ұнайтын болса, осы кітап сізге міндетті түрде ұнайтын болады. Сөзімді қорытындыға аяқтаудың алдында мен айтқым келетіні, осы челлендждің арқасында мен 27 жаңа әлем аштым өзіме. Бір кітапты 5-7 күнде оқып бітіре алатынымды үлкен жетістік өзіме жасадым. Және мен маған тағы да осындай челлендждер шақыру туралы білгіңіз келсе, менің Инстаграм парақшама жазылыңыздар. Бәріңізге назарларыңызға рахмет.